Рахмет, құрметті көрермен таңшолпанда студияда қонақта сағындырған асыл тоба. Қайырлы таң қыздар, қош келдіңіздер. Әндеріңіз үшін көп-көп рахмет. Енді әңгімелесейік, төрге шығыңыздар. Сөйлетіңіздер. Иә, біздер қобыздарымызда. Әріптесім сіздерге тиісіп қалды, сағындырған деп. Жайғасыңыздар. Көптен көрмегелі өзім де бір сағынып қалдым. Иә, өте қуаныштымыз. Неге сағындырып жүргендерін? Иә, қазір қобыздарымызды беріп алайық, ыңғайлы болып отыр үшін. Келіңіз, отыра қойыңыздар. Қош келдіңіздер. Еркелер болып жақын отырайық дедік қой, әзірке болып. Әзірке болып, әзірке болып. Ал жайғасыңыздар, қалайсыздар? Неге сағындырып жүрсіздер? Қуаныш және қуаныш сияқты тыңдармандарыңызды. Декретке кетіп қалдық. Мына кісінің декретте екенін білемін мен. Иә, біздер сіздер, сіздерді бәріміз барлығымыз кезекпе-кезек декретке барып шықтық. Енді бірінші Ғалия, одан кейін Райхан. Онда кешірімді екен қыздар. Демографияға үлес қосып жатырсыздар. Мың ішінде сіздер де бар екенсіздер. Бір бөлек декретке шығып жаңағыдай балалы болғаннан кейін қайтадан өз өзіңе келіп сахнаға шығу да ол да бір күш екен. Қазір соның бір несін сезініп жатырмыз, бірақ әрине өмір бойы музыкаға оқып келе жатырған профессионалды музыканттар ретінде біз үшін ол өте үлкен қуаныш. Әрине, жалпы ол қуанышты мен де басымнан өткергем. Декреттен қайта эфирге өз қалпында оралу деген бақыт қуаныш деп білесің бе? Енді демографияға үлес қостыңыздар, отбасыны қуанттыңыздар. Енді тыңдарманды жаңа әндермен де қуанту жоспарда бар екен, иә? Әрине. Тұсаукесер болды ма жаңа әндеріңіз? Тұсаукесер болды жаңа әніміз. Су жас қыздың. Али Окаповтың әні. Өзіміздің кеу баламыз жазып берді. Алысқа бармайды, иә. Бізге жазып берді. Қазіргі таңдағы енді өте бір актуалды тақырыптардың бірі деп айтсам болады. Қыздарды қолдау ретінде аруларымызға бір күш беріп, аруларымызға сенім сыйлап, бірге алға жылжиық, сөнбейік, өзімізге сенейік деген тақырыпта осы әнді жазып шығардық. Өте позитивті негізі сөзімді. Енді бір сұрақ, мен білетін асыл тобы үшеу едіңіздер. О, иә, маңызды. Ол төртеу болып кеткенімізге қанша жыл болды? Жыл топқа келгеніме биыл 8 жыл болды. Қойыңызшы, неге біз үш қызды сөйлейміз? Үш қыз асыл тобы. Байқамай, бәрін жасылай болған шығар. Біреуіңіз декретке кеткенде үшеу болып тұрдыңыздар. Қазір енді барлық декреттен бірден шыққанда қимай төртеу боламыз деп. Негізі төртеуміз деп. Ең басында декретке кеткен мен 8 жыл бұрын Райхан келді ғой. Қазір ұлыма 8 жаста ұлым. Қызыма 4 жас. Сонымен Райхан келді сол кезде менің орныма. Енді қайтадан мен декреттен шыққаннан кейін бұл қыз кетті декретке. Сөйтіп ауысып-ауысып қазір төртеуіміз болып шыға келдік. Тамаша. Төртеу түгел болса, төбедегі келеді дейді. Бұл да тамаша. Енді қыздар, мен осы асыл тобына риза болатын жерім, тек қана жаңаға бойлары ұзын, әдемі қыздардан құралған топтар көп қой бізде. Енді ән айтып шығады, оған қайсысы дауысы бар, қайсысы жоқ екенін білмейсің енді. Ал бұл жерде аспапты орындайсыздар. Кәдімгі біздің дәстүрлі өнерді, жоғары музыканы, жаңа өзіңіз айтқандай кәсіби музыкант екендеріңізді бірден байқауға болады. Сол тұрғысынан мен өте сыйлаймын асыл тобы. Рахмет. Еңбектеріңіз үшін. Айтқым келіп тұр, бүгін мүмкіндік пайдаланды. Негізі көп адамдар, кешірім сұраймын, көп адамдар біле бермейді. Мектептен бастап колледж бар, консерватория бар, әрқайсымыз бір 17-18 жылда дәрігерлер сияқты білім алғанбыз. Ол да бір үлкен еңбек. Әрине, сондай профессионалды білім алғаннан кейін енді сахнадан декреттен кейін келмей қалу ол мүмкін емес. Әрине, оралуларыңыз ол міндетті. Онда сіздердей музыканттар, сіздердей профессионалды әншілер қазақ эстрадасында жүру керек деп ойлаймын. Рахмет. Біз негізінде осы жайлы бір сөйлескен болатынбыз, бір күлген болатынбыз. Біз 5 жыл бойы декретте отырған кезде жас буынға, осындай жас қыздарға қобызда ойнайтын уақыт беріп кеткен біз негізі. Мүмкіндік болып беріп кеткен біз. Осы 5 жылдың ішінде топ шықпағаннан кейін өзіміз қайта оралдық сахнаға. Ой, болмайды екен сіздер. Ой, болмайды. Енді осы біз үйреншікті, біз үйренген көзіміз, үйренген халық, үйренген аспаптар ғой қолдарыңызда, төртеуіңіздің де. Алдағы уақытта білмеймін бір домбыраны көріп қалу, баянды көріп қалу, сыбызғы, сасырына жетіген көп қой бізде. Солай арасында ауыстырып орындау жоспарда бар ма болашақта? Басқа қандай инструменттер? Негізі әр аспаптың өзінің
біз қобыз біздің мамандығымыз, яғни біз осыған оқыдық. Егер де біз жетігенде ойнай алсақ, мүмкіндік болса, әрине қосатын едік. Қобыздан басқа, қобызда ойнаған адам енді домбырада ойнайды. Домбырада ойнаймыз, бірақ ондай кәсіби түрде емес. Енді ол домбырашылардың өз орындары бар, біз ол кісілердің нанын тартып ала алмаймыз. Өйткені біздің нанымыз ол қобыз. Сондықтан да өзіміздің мамандығымызды дәріптеп жүре берейік. Басқа біреудің жолына түспей қояйық деген. Әрбіз оған мамандығы бойынша жұмыс істейсіздер ғой. Енді төрт бірдей қобызды бір сахнаға шығарып жүрген бірден бір топ, басқа топ білмеймін сіздер. Еще оның үстіне төрт бірдей сұлу қыздарымыз. Топ болып жүрген кезде қыздардың арасында енді көп жерде қиынырақ болады. Сіздерде қиын емес пе? Ол қиындықтарды қалай жеңесіздер? Әрине қиындық болады. Сонымен бірге әріптес, сондай қарым-қатынас, біздер бір-бірімізге туысқан болып кеттік шыны керек. Тек әріптес ретінде емес, бір-бірімізге былай күндерде жұмыстан бөлек кездесіп, әңгімелесіп, сырымызбен бөлісіп отырамыз. Сондықтан да кеңес сұрап бір-біріміз. Иә, бұл топтан кішкене үлкенірек отбасыға айналған ұжым деп айтамын. Себебі біздер декретке жаңағыдай отбасылы болғанға дейін қыздар бәріміз бірге тұрғанбыз. Бір үйдің астында, ол жерде репетиция, ол жерде тұрып, сол кезде шынында айтсақ, кәдімгідей бір туысқандықта жаңағыдай бізде бір отбасыдай болдық. Қазір енді көздеп кетпесін деп айтып жүрміз. Декреттен кейін құрамы ауыспай сахнаға оралудың өзі де біз үшін өте үлкен мәртебе. Осы топтың құрамын сақтап қалғымыз келеді. Біз негізі сахнада жүргенімізге асыл тобына 15 жыл осы биыл болды. Басқа топтарға қарағанда енді көбісі бізге солай айтады. Сіздер құрам ауыспайды, қалай бір-бірлеріңізбен араласасыздар деген сияқты. Ол мүмкін біздің продюсерімізге де байланысты шығар. Ол кісі бізді енді әбден бір үлкен сабақтан өткізді. Тек музыка жағынан емес. Иә, кәдімгідей армиядан өттік. Өмірге қатысты көп нәрселер айтатын ол кісі, иә, бізге әрдайым бірге болыңдар, бірігіп жүріңдер, бір-біріне тіреу болып жүріңдер деген сияқты. Содан бізге қалыптасып қалған нәрсе. Сондықтан да енді қыздармен осындай жақсы қарым-қатынастамыз қазір. Қалай адам сүйсінбейді мынадай әнге деген? Қандай тамаша. Иә. Әйелдердің басы жалпы бір қазанға сыюы өте қиын ғой. Әсіресе шығармашылық адамдарының оны барлығы біледі жасырын емес. Бірақ осындай әдемі үйлесім, ауызбіршілік, сыйластық ең бастысы бар жерде барлығы тамаша болады деп ойлаймын. Енді сұхбатымыздың сіздің сөйлемегеніңіз мен жүрегімді ауыртып отыр. Бірдеңе деп айтқызбай отырмыз. Өзім бөлейін деп едім. Енді әрине арасында ұрысып та жүреміз. Келіспейтін де жайттар болады. Бірақ енді әрине оны адам болғаннан кейін оның бәрін ортаға салып шешіп, ол жұмыс барысы ғой. Ол жұмыс барысы. Ұрсамыз деп айтамыз енді бір-бірімізге. Ренжіп қаламыз деп жүреміз енді. Кейін жазылып кетеді деген нәрсе жоқ. Әйтпесе бізге біреу айтқан, сыртымыздан асыл тобыны көрсек, бір бәрі идеальны, сендер қызық емессіңдер деп сұхбатқа шақыру. Ана адамдарға интрига керек қой. Интрига керек. Сендер қызық емессіңдер, қойыңдаршы сендерді деп бізді сөйткен, соған айтып отырмын да, енді бәрі идеальны емес енді бізде. Сол. Бізде мінез бар дейсің. Барлық адамда мінез бар. Мінезсіз адам жалпы мен түсінгенім ешқандай жетістікке жетпейді. Бірақ кейбір тежейтін жерлерде өзімізді тежеп қойып, мінезімізді айырмай жүре берейік. Бүгін мен тура ақылды болып отырмын. Ақерке, өзіңізден сұрағым келеді. Мен осыдан бір жыл бұрын ба, бір жылдан аса уақыт бұрын Роза Қуанышқызы сұхбатқа келгенде, сіздер енді үйленген кездерің шығар Алимен. Осы бір немерем болса, күтіп жүрміз дегенде тағы бір көңілім босап еді. Құдай-ай, бір немере болса екен деп. Міне, сол тамаша күнге жеттік. Құттықтаймын. Одан кейін өзіңді көрген жоқпын ғой. Өпе қалай өсіп жатыр. Роза ханым қандай әже екен, соны айтшы. Шынымды айтайын, енді бүгін, дәл бүгін Зейін 9 айға толып жатыр. Бүгін бізде мини праздник. Енді мамамыз өте керемет әже, сағынып күткен немересі. Өте қатты еркелетеді, ойнайды. Зейіннің де бір несі, әжесі келсе бірден қолын көтере қояды, мен ал қолыңа деп. Сол сияқты енді өте жақсы өзінің жаңағы әндерін айтып, бесік жырын айтып, ұйықтатып. Парақшалардан көріп жүрміз, иә? Иә, үлгілі жаңағыдай тәрбиесін беріп отыр. Аман есен өсіп келеміз. Қазір Роза ханым қарап қалған жоқ па Зейінге? Ол кісілер Ақтауда кеше сольный концерт берген болатын, қазір жолда.
А, енді шығармашылық отбасы деген сондай болатын ба? Көрермен. Иә, құрметті қыздар, келгендеріңізге көп-көп рахмет. Осыны уақыт бөліп, мен өзім оның үстіне ерекше қуанып тұрмын, өйткені 5-1-дей сұлу қыздың, қазақтың сұлу қыздарының арасында. Ерекше көңіл күй болып тұр. Көп-көп рахмет сіздерге. Сіздерге рахмет шақырғандарыңызға. Енді алдағы уақытта бүгін тұсау кесер болды. Қымбатты көрермен, Асыл Топ жаңа әнінің тұсауын кесті. Алдағы уақытта да жаңа бейнебаяндармен, жағымды жаңалықтарыңызбен ұлттық арнаның төріне келе беріңіздер. Көбейе беріңіздер. Тағы да декретке шығыңыздар.